6 күн тахаджуд намазын оқып, салоннан Kia Sportage машинамды алдым. Мен осыған дейін тахаджуд намазын оқымаған болатынмын. Бірақ ойымда арманымдағы машинамды алу деген целмен жүрдім. 2 рет отказ алдым, біреуінде күйеуім қарсы болды. Жоқ, алмаймыз деген сияқты, бірінші қарыздарымыздан құтылайық деп. Екіншісінде банк отказ берді бізге, сіздерге одобрение бермейді деп. Сол кезде прям қатты сындым, неге отказ бола береді, неге мен ала алмай жатырмын, жарай қайыры шығар деген сияқты. Бір күні үйге құрбыларым келеді. Құрбыларым келген кезде маған давайте осындай мүмкіндіктер болып жатыр, машина алғың келіп жүреді ғой, сен может беріп көресің деген сияқты өздерінің ұсыныстарын айтты. Сол кезде ішімдегі сол арманым қайтадан оянып, банкке барып қайтадан запрос жібердім. Сол кезде Алладан бір дұға етіп сұрадым тахаджудта. 6 күн тұрдым. 6 күннен кейін маған одобрение бермеген банк одобрение берді. Солай өзімнің арманымдағы машинамды салоннан алып алдым. Егер сізде денсаулығыңызға қатысты, өміріңізде қиындықтар болса, армандарыңызға бір жете алмай жатсаңыз, дұға етіңіздер. Міндетті түрде түнгі намазға тұрып, тахаджуд оқыңыздаршы. Алланың алдында тұрған кезде Алла сіздің бүкіл қажеттіліктеріңізді береді.